Әлеуметтік желіде белгілі ғалым, абайтанушы Мекемтас Мырзахметұлының естелігі туралы жиі айтылады. Еңбекте ғалым 30 жылдардағы сұмдық туралы әңгімелеп, оның бір ұшы өз отбасына қалай тигенін айтып берген. Бала кезімде әлдеқалай бұзақыланып, қыңырлық таныта бастасам болды, шешем. Қап, сонда сені тастап кеткенімде жөн болатын еді, деп баяғы бір сөзін қайталай беретін. Бұл сөздерді оның күңірене айтатыны соншалық, мен амалсыз тыныш қалатынмын. 15 жасқа келгенде анамнан сол бір жұмбақ сөзді әрдайым неге айтатынын сұрамақ болдым. Бұл оның қайтыс боларынан бір жыл бұрын болған еді. Шешем көз жасын сүрте отырып, мына жайтты баяндады. 1933 жылдың ерте көктемі. Аштық ауылымызды, біз оңтүстік Қазақстанның Түлкібас ауданында тұратынбыз, түгелдей дерлік жалмап кеткен ең бір қасіретті шақ екен. Шешеміз ажал тырнағынан қашып, көрші қыстақтағы туыстарына кетпек болыпты. Кішкене қарындасымды қолына көтеріп, етегінен ұстаған 2 жасармен қасындамын, жолға шығыпты. Ауыл шетінен ақ колхоздың бақшасы басталатын. Жалғыз аяқ соқпаққа түскеніміз сол екен, алдымыздан ұялы қасқыр шыға келіпті. 100 шақырымға дейін айнала төңіректе, ол кезде үй малы әлдеқашан біткен, сондықтан да аш қасқырлар топтасып алып, әр жерде адамдарға шабатын болыпты. Бұрын мұндайды ел естіп көрмеген екен. Шешем айғайлап, жұртты көмекке шақырған, бірақ жақын маңда ешкім болмапты. Қасқырлар жайлап жақындап, қаумаламаққа көшеді. Шешем қатты қысылады, не қасқырлар бәрімізді паршалап тастайды, не ол балалардың бірін қалдырып, екіншісімен қашып құтылуға әрекеттенуге тиіс. Қызын жерге қойыпты да, мені көтеріп, кері қашыпты. Ауылдан адамдар ертіп, жаңағы жерге келсе, қарындасымнан ештеңе де қалмапты. Жанбай жатып сөнген сол қарындасыма мен өмір бойы қарыздармын. Анамның мұндана отырып айтқан әңгімесінен кейін, мені неліктен қалдырмадыңыз деп сұрағам. Ол кісі, ол қажеттірек болды ғой деді. Дегенмен аяулы анамның өмір бойы қандай қайғылы сезімнен арыла алмағанын, өзі туралы не ойлағанын түсінудің өзі мүмкін емес. Бәрі де қарғыс атқыр аштықтың кесірі. Келесі хикаяда Жүнісбек Сағындықұлы есімді адамның әкесі туралы естелігі айтылады. Онда аштық сұлу қыздың ажарын алып, әруаққа айналдырғаны сипатталады. Ашаршылық жылдарындағы мынадай бір сұрқия оқиға өмір бойы ойымнан кетпейтін шығар. Аты айғаным ба, әйгерім бе есімде толық сақтаған жоқпын. Кезінде ақындық өнерімен ел жұртты аузына қаратқан сұлу келіншек болған дегенді естігем. Бірақ Аллам маған ажары тайып, денедегі еті арыған, қаңқасы ғана қалған әруақты көруге жазыпты. Сүлдесін ғана сүйреткен кісі әлсіз қолымен жер тіреп, құйрығымен жылжыған күйі үй табалдырығына жақындай түсті. Сол кезде маңдайшадағы қарлығаш ұясынан шақалақ балапан құлап, әлгі кісінің дәл алдына топ ете түспесі бар емес пе? Әп сәтте солғын көзге қалай жан біткенін білсеңіз. Әлжуаз бойға біткен қайрат ерекше өжеттендіріп жіберді әлгі кісіні. Жан жағына алақтай түсіп, шапшаң қимылмен әлгі балапанды салалы, темір сүйек саусақтармен қақшып алып, әп сәтте жұтқыншақтан өткізіп жіберді. Көзді ашып жұмғанша әлгі көріністен жұрнақ қалған жоқ. Енді бір сәтте көз жанары бірте-бірте сөніп, есеңгіреп басы бір жаққа ауытқып, қылжия құлады. Сөйтсем сол мезетте жан тапсырған екен ғой. Аманбек Байдалұлының естелігінен. 1932-1933 жылдарымен Жуалыда мұғалімді қызметті атқарып, балаларға араб төте жазуынан сабақ беріп жүрдім. Бір жолы адамның жаны түршігетін сұмдық оқиғаның куәсі болдым. Босқындардың ішінде бір пысықтау келген жігіт қойдың қарнына адамның майын құйып алыпты. Ол өлген адамдардың қарнын жарып жіберіп, іш майын шыжғырып қарынға құйып алған. Адамның майы қойдың іш майындай тоңбай, сол сүйік күйінде тұра береді екен. Сөйтсе, бұл ашыққан адамға күш-қуат беретін болса керек. Өлген адамның еті жарамсыз, аз ғана уақыттың ішінде тез бұзылады. Жарамдысы осы іш майы. Байқамаған адам, аштық әбден шыңына жеткен адамды алғаш көргенде бағуы келіскен әлді адам екен деп қабылдайды. Алайда бұл, дененің борпылдап, кілкілдеп ісініп кетуі. Осының бәрін өз көзіммен көрдім деп Аманбек ақсақал әңгімесін бір ауыз сөзбен түйіндеді.